Қазақстан қымбатшылық деңгейі бойынша тағы да көш басында. Өткен айда Еуразиялық экономикалық одақ елдеріндегі жылдық инфляция деңгейі 4,16% көрсетті. Одақтас мемлекеттердегі бағалар 0,14%-ға көтерілген. Бағаның айлық өсімі 0,17% шамасында болған Қырғызстан антирейтингтің басына шыққан еді. Алайда жылдық көрсеткішті есептесек, Қырғызстандағы инфляция қарқыны 10%-дан асып жығылады. Ал Қазақстанда 14,16%-ға дейін шарықтап тұр. Еске салсақ, маусым айында елдегі азық-түлік те, ақылы қызметтер де қымбаттады. Бұдан бұрын Еуразиялық экономикалық комиссия Қазақстандағы инфляцияны төмендету жолдарын ұсынған, бірақ одан еш нәтиже шықпаған сияқты. АҚШ-тың халықаралық даму жөніндегі агенттігі Украинаның шағын және орта бизнесіне көмектесу үшін 230 миллион доллар бөлуге уәде берді. Бұл туралы ұйым басшысы Саманта Пауэр Одессадағы Қара теңіз портына барған кезде мәлімдеді. Ол пакет аясындағы қаржыдан бөлек техникалық көмек және бизнесін дамытып кеңейтем деген кәсіпкерлерге қолдау көрсетілмек. Айта кету керек, Ресей басқыншылығы басталғалы Украина экономикасының 1/3 жоғалтты. Ел билігі биыл шағын болса да өсімге жетуді көздеп отыр. Соңғы 4 күнде мен Украинадағы бизнестің қаншалықты қиын жағдайда тұрғанына көзім жетті. Сондықтан мен АҚШ Конгресіне өтініш беріп, елдің бизнесіне қаржылық және техникалық көмек көрсету үшін қаражат бөлудің жолын іздеймін. Оның нәтижесінде украиналық бизнес өзінің өнімдерін Еуропаға экспортын арттыруы тиіс. Бидай бағасы бір күнде 9%-ға қымбаттады. Дәнді дақылдың Чикагодағы фьючерстері бір бушель үшін қазір шамамен 7,122 долларға сатылып жатыр. Ал бұған Ресей сыртқы істер министрлігінің Қара теңіздің бірқатар халықаралық аймағын кемелер қозғалысы үшін қауіпті деген мәлімдемесі себеп. Бидай келісімі тоқтатылған соң теңіз бетіндегі гуманитарлық дәліз жабылды. Сәйкесінше 20 шілде түнгі сағат 12-ден бастап украиналық порттарға қайтып бара жатқан барлық кемелер әскери тауар тасымалдаушысы болып саналады, деді ведомство. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың Сауд Арабиясы корольдігіне жұмыс сапары аяқталды. Ол Орталық Азия мен Шығанақтағы араб мемлекеттерінің ынтымақтастығы кеңесіне қатысты. Онда сауда экономика, инвестиция энергетика, жасыл энергетика, туризм, ауыл шаруашылығы және көлік логистика салаларындағы ынтымақтастық мәселелері көтерілді. Президент екі ел арасындағы өзара сауда номенклатурасын ұлғайту қажет деді. Мысалы, Қазақстан қысқа мерзімде құны шамамен 400 миллион доллар болатын 100 түрлі тауар экспорттауға дайын. Ал араб елдерінің органик және халал өнімдерін өндіру және сертификаттау тәжірибесімен мүмкіндігі мол. Осы орайда стандарттарды техникалық реттеу және сертификаттау жүйесін үйлестіру маңызды, деді президент. Біз азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымының әлеуетін пайдаланып, бұл міндеттемелерді тиімді іске асыра аламыз. Ұйымның қазіргі төрағасы ретінде белсенді жұмыс жүргізіп жатқаны үшін Қатар басшылығына шынайы ризашылығымды білдіремін. Сондай-ақ оның қызметін жандандыруға Сауд Арабиясының зор үлес қосқанын айрықша атап өткім келеді. Жаһандық азық-түлік қауіпсіздігін нығайтып, осы саладағы ынтымақтастықты дамыту үшін ауыл шаруашылығы министрлерінің кездесуі тетігін құруды ұсынамын. Мәскеу АҚШ-тың шектеулеріне қарамастан Бішкекпен экономикалық серіктестігімен көп жақты интеграциялық процестерін жалғастыра береді. Ақ үй Қырғызстанға осы аптада санкция салуы мүмкін деген Вашингтон Посттың мақаласынан кейін Владимир Путиннің баспасөз хатшысы Дмитрий Песков журналистерге берген сұхбатында: «Қырғызстан біздің жақын серіктесіміз әрі одақтасымыз, онымен қоса ортақ интеграциялық процестерге қатысамыз», деп жауап берді. Оның меңзеп отырғаны Еуразиялық экономикалық одақ. Бұл интеграция Қырғызстан экономикасына үлкен пайда әкеліп отыр, деп қоса кетті Кремль өкілі. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет төтенше жағдайлар министрлігіне қарасты бөлімше басшыларының заңсыз әрекетін әшкерледі. Ведомствоның комитет төрағасы мен Шымкент қаласы және Жетісу облысының департамент басшылары 100 мыңнан 4 миллион теңгеге дейін пара алды деген күдікке ілінген. Антикор өкілдері комитет төрағасы заңсыз ақшалай сыйақы үшін Ұлытау облысы бойынша төтенше жағдайлар департаменті басшыларының біріне қамқорлық жасаған дейді. Күдіктілер ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазір тергеу жүріп жатыр. Олар өртке қарсы қауіпсіздік саласындағы қамқорлығы үшін кәсіпкерлерден жүйелі түрде пара алып, тексерілетін ұйымдарды келісімшарттар жасау арқылы олардың қызметтерін сатып алуға және уақытылы ақы төлеуге мәжбүрлеген, деп күдіктенеді.
Жыл басынан бері Қазақстандағы сақтандыру секторы 87 миллиард 241 миллион теңге таза пайда тапқан. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 165%-ға артық. Бұл туралы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі хабарлады. Агенттік дерегінше сақтандыру ұйымдары жыл басынан қазақстандықтарға 98 миллиард теңге төлеген. Бүгінде еліміз бойынша 26 сақтандыру ұйымы жұмыс істейді. Оның ішінде 10 ұйым өмірді сақтандыру бағытына маманданған. Ал активтерді сақтандыру бойынша биыл ұйымдар 2 триллион 290 миллиард 602 миллион теңге тапқан. Жыл басында бұл сома 2 триллион 66 миллиард 614 миллион теңге болатын. 6 айдағы өсім 10,8%. Активтердің құрылымында ең үлкен үлесті 1 триллион 632 миллиард 378 миллион теңге сомасындағы бағалы қағаздар алады. Одан кейінгі орында екінші деңгейлі банктердегі салымдар тұр. 116 миллиард 769 миллион теңге. Қайта сақтандыру активтері 85 миллиард 934 миллион теңге болды. Бұл сақтандырылған бүкіл активтің 3,8% деген сөз. Міндеттемелер мен резервте сақтандыру ұйымдарының сақтандырушы алдындағы міндеттемелері 1 триллион 453 миллиард 158 миллион теңге болды. Еліміздің әуежайлары мен вокзалдарында белгісіз ауруға байланысты тексеріс күшейді. Оған Египетте белгілері денге безгегіне ұқсас аурудың тіркелгені себеп болып отыр. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитеті бұл ауру тропикалық және субтропикалық елдерде жиі таралатынын айтады. Вирус әсіресе Африка, Америка, Шығыс Жерорта теңізі, Оңтүстік Шығыс Азия және Батыстынық мұхитының 100-ден астам елінің эндемикасына тән. Биыл денге безгегі Қазақстанда осы елдерден келген 2 азаматтан анықталды. Мамандар жұқпалы ауру дене қызуының жоғарылауы, бас ауруы, жүрек айнуы түрінде көрінеді дейді. Алайда көп жағдайда ауру симптомсыз өтіп, науқастың жағдайы 1-2 аптадан кейін жақсарады. Қазір аталған елдерден келген жолаушылардың температурасын қашықтан өлшеу жұмысы басталған. Биыл шетелдіктерден жергілікті бюджеттерге 314 миллион теңге туристік жарна түсті. Туристік алым бойынша көш басында Алматы қаласы тұр. Оңтүстік мегаполиске жалпы соманың 86% тиесілі. Ал екінші орында 37,7 миллион теңгеден артық туристік жарна жинаған Астана қаласы тұр. Туристік жарна мөлшерін әр өңір әкімшілігі өз белгілейтіндіктен қаражатта жергілікті атқарушы органдардың бюджетіне түседі. Айта кетейік, туристік жарна жалға берілетін қонақ үйлерден бөлек орналасу орындарында болған әрбір тәулік үшін алынады. Туристік жарнадан түскен қаражат туристік инфрақұрылымды дамытуға, аумақтарды абаттандыруға, туристік мүмкіндіктерді ілгерілету бойынша іс-шараларды іске асыруға бағытталуы керек. Бұл өңірлерге келетін туристердің санын арттыруға ынталандыратын болады. Елімізде спортшыларға өмір бойы берілетін төлем тағайындау талабы өзгерді. Енді спортшының еңбек өтілі 10 жыл болса жеткілікті. Мәдениет және спорт министрлігі жариялаған құжатта ай сайынғы төлем алу үшін жоғары жетістікке жеткен спортшыларға еңбек өтілін 20 жылдан 10 жылға дейін қысқарту көзделген. Сондай-ақ құжатта 2000-2021 жылдар аралығында олимпиада ойындарында ұлттық құрама спортшылары жеңіп алған лицензиялар саны 111-ден 98-ге дейін қысқарғанын және оған қандай факторлар себеп болғанын жазылған. Енді спортшылар мен жаттықтырушыларға өмір бойына берілетін төлем мөлшері де бекітілмек. Қазақстандық спортшыларды ең жоғары көрсеткіштерге қол жеткізуге ынталандыру мақсатында спортшылар үшін ел аумағында дене шынықтыру және спорт саласында еңбек өтілінің болуы туралы талапты 10 жылға дейін төмендете отырып қайта қарау ұсынылды. Сонымен қоса спорттық нәтижелерді талдау нәтижесі шахматта жоғарыда аталған спорт түрлеріне ұқсас бәсеке өте үлкен екені көрсетті. Осыған байланысты спортшылар мен олардың жаттықтырушыларын зияткерлік спорт түрлері бойынша материалды қамтамасыз ету Қазақстанның зияткер ұлтын қалыптастыруға ынталандырады. Биыл 100 мыңға жуық қазақстандық отбасыға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалды. Бұл мақсатқа бюджеттен 67,3 миллиард теңге бөлінген. Мемлекеттік жәрдемақы әрбір отбасының жан басына шаққандағы орташа табысы өңірдегі ең төменгі күнкөріс деңгейінің 70%-нан төмен болған жағдайда тағайындалады. Биыл кепілдендірілген әлеуметтік топта 1 жастан 6 жасқа дейінгі балаларды қоса алғанда 1,5 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріне ауыстырылды. Шілде айынан бастап 157,9 мың балаға қосымша төлем тағайындалған. Мемлекеттен көмек алуға өтінішті тұрғылықты жері бойынша жұмыспен қамту орталығы мен ауыл округінің әкіміне сондай-ақ egov.kz электронды үкімет порталы арқылы беруге болады.
Прокурорлар бүкіл ел бойынша демалыс орталықтарын тексеруге кірісті. Оған жазғы каникул кезінде балалардың құқықтарының жиі бұзылуы себеп. Заңдылықты қадағалау органы балаларға арналған демалыс орталықтарындағы санитарлық эпидемиологиялық нормалардың сақталуын, өрт қауіпсіздігін, тамақпен және медициналық көмекпен қамтамасыз ету жағдайына көз жеткізбек. Сондай-ақ балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру қызметін сатып алу кезінде заңнаманы сақтау мәселелері де зерттеліп жатыр. Оқу-ағарту министрлігінің мәліметінше, бүгінде елімізде 848 лагер жұмыс істейді. Оның басым бөлігі шатырлы лагерлер. Сондай-ақ жазғы маусымда мектеп жанынан 10216 лагер ашылған. Ақ халаттылар ақыл есігем деп таныған жамбылдық қыз әп-сәтте танымал суретшіге айналды. Бұрымды арудың екі қолы еңбекке жарамсыз болса да қылқаламды тістеп алып сурет салады. Дарын иесі кестелеген туындылар кәсіби маманның дүниесінен еш кем емес. Жарымжанның қиялынан туған суреттерге қазір сұраныс та көп. 26 жастағы Аяжан дәрігерлердің дұрыс диагноз қоймауынан тіпті 4 жыл ақыл есі толық жетілмеген балалардың ортасында қалған. Суретпен кейде алданасында бір басқа әлемге кірген сияқты болды. Сосын мен жұбанасын қолдаушым ғой суретті. Арманым сол жұмыс істегім келіп негізі ең қатарынан сол. Қалайды короче жұмыста. Суретші портреттік жанрға құштар. Қажет болса өзі салған жай суретті түрлі түсті ренге де бояйды. Бос қолының қимылсыз қалуы қол өнермен айналысуына еш кедергі емес. Талант иесі қалалық деңгейде бірнеше рет көрме өткізіпті. Бірақ бар арманы тұтас елде ауқымды көрмесін көпке паш ету. Арнайы білімі болмаса да осы оқып жатқан балалардың деңгейімен бірдей деп айтуымызға болады. Ол қызымызды біз республикалық халықаралық байқауларға қатыстырып осы сурет деңгейін, жаңағы өзінің кәсіби шеберлігін ары қарай дамытуға біз өзіміздің үлесімізді қосамыз.